Шөп талғамайтын шалған құрттармен күрес қалада да басталды. Екі күннен бері мамандар тұрғын үй алаптарын олап жатыр. Бүгінге дейін 27 гектар жер өңделген. Ал облыс бойынша 35 мың гектар жер шалғын көбелегінен уланды. Дала зиянкестеріне қарсы жұмыстар жайын әріптесім Жансая Әбдікәрім толықтырады. Шалғын көбелегі осыдан бір апта бұрын пайда болып, зиянкестерді улау жұмыстар аудандар мен далалық жерлерде атқарылған болатын. Соңғы күндері қала тұрғындарынан да шағым түсіп, бұл мәселе елді алаңдата бастады. Кешелі бері мамандар қаладағы тұрғын үй алабы маңына дәрі себуге кірісті. Күн ыстық, және өздерін білесіздер жауынды жауды, сол ылғалы көп болған соң, жаңа көбелектер өзінің жұмыртқасын салып, қазір міне жұлдыз құрт болып жатыр, көбірек болды. Бірақ ол жалпы бүкіл алқапта емес, біздің қала Ақтөбені ошақ-ошақпен әр жерден. Мысалға, бір сүгіні, дүйсенбі күні Сазды ауылдан звондады жігіттер. Ойбай, құрттар көп. Бүгін сол бар ма, сіздерге техника жіберейік па, мамандар жіберейік па десек, жоқ, бұл уже бітті дейді, жоқ. Ол енді био цикл дейміз ғой, өзінің тұратын күндері болады. Қазір сон біткеннен кейін бір биоцикл, қазір олар куколка болады. Олау жұмыстарынан кейін зиянкестер бірден жойылады және ошақ екі аптадай зарарсыздандырылған күйде тұрады. Осы уақыт аралығында сақ болған жөн, уланған өсімдіктерді пайдаланбау керек. Қазір біздер құралы жаққа барамыз, 39-шы разъезд. Сосын мына жолдың бағытымен оң жақты оған да улаймыз. Нұрсети дейміз, содан кейін геофизик деген саябақшаның несі бар. 41-де амандық болса ертең кешке қарай, сосын бір айтатын жағдай, күндіз осындай жұмыстар істелмейді. Себебі істі температура болса, ол өзінмен кетіп қалады ғой далаға. Сондықтан кешке қарай, мына күн батқаннан кейін, кішкене салқыннан кейін. Олағаннан кейін біздің өсімдік өнімдерін 15 күндей я тамаққа пайдалану, я тағы да басқа болмайды 15 күн. Және кішкентай балдарды жіберуге болмайды. Зиянкес құрттардың адамға зияны болмағанымен жасыл желекті жалмап, өсіп тұрған бақша өнімдеріне дейін жеп қояды. Қала аймағындағы улау жұмыстары қауіптілігі төмен химиялық дәрімен жүргізіліп жатыр. Ертең Белогорка бауырластар 41-ші разъезд сол жақта жұмыстар атқарылады. Препаратында құрамында дельтаметрин деген не бар, өзі контактный препарат, ол жұда жақсы тигеннен сразу ол нелерді атқарылады, но сразу өлтіреді сол нелерді, резистілерді. Ол бір тоннаға 50 грамм қосылады, 50-40 грамм. Ол 50-40 грамм деген өзіңіз түсінесіз, уже бір тонна суы деген это жақсы препарат. Адамға зияны жоқ, ол 4-ші класс опасность, ол еш не жоқ, только это в резистілерге. Облыс бойынша бүгінге дейін 35 мың гектар жер зиянкестерден уланды. Оның ішінде босалқы жерлердің көлемі 1600 гектарды құрап отыр. Ал 52 шаруа қожалығы құрт қаптаған жерді өз күшімен өңдеген. Мемлекеттік қордан жаңағы шалғынды көбелек шығу байланысты облыс бойынша 5 ауданда 1600 гектар жерге жер өңделді. Бұл Алға ауданында 300 гектар, Қарғалы ауданында 660 гектар, Хабдада 165 гектар және Мартукпен 400 гектар, Моғажаған 96 гектар. Қазіргі кезде мемлекеттік қордағы аэрозольді генератормен 2 аэрозольді генератор жұмыс істеуде. Сонымен қатар Орал қаласынан 2 техника единицы жаңа арнайы көмек келіп отыр. Бұдан басқа РГБ фитосанитария арқылы жаңа ауыспалы опрыскиватель дейді, аспалы опрыскиватель немесе басқа да техника алу бойынша жұмыстар жүргізіліп жатыр. Мамандар ауа райының аптап ыстығы сақталса, шалғын құрттардың таралуы бәсеңдейді деп болжап отыр. Фитосанитария диагностика болжамдар әдісімен орталығы бойынша, егерде облыс бойынша 3-5 күн аралығында ауа температурасы жоғары болғандықтан, сосын жаңбыр жауған болмаса, жалпы мына құрттың таралуы азаю күтіледі. Енді болжам бойынша осы 5-ші тамызға дейін ауа температурасы жоғары болып тұр, сондықтан біздің есеп бойынша бұның таралуы азаю болуы мүмкін. Айта кетейік, ауыл шаруашылығы басқармасы мен дезинфекция мамандарынан құрылған штаб алдағы уақытта да жағдайды бақылауда ұстайтын болады. Жансая Әбдікәрім, Аманжол Айтмағамбетов, Ақтөбе телеарнасы.